Достар, сіздермен бірге мен Ұлан. Бүгін мен сіздермен бірге, достар, бізде Murder Mystery ойынын ойнайтын боламыз. Міне үш картадамыз. Қазір күте тұрыңыздар бір секунд. Міне біз қазір детектив екенбіз, бізде садақ бар. Біз енді убийцаны тауып, победа мирных жителей. Ой, уже жеңіп тастапты. Қазір күте тұрыңыздар, тағы бір каткаға кіріп алайын, сол кезде кездесеміз, достар. Міне, достар, бізде қазір бір секундтан кейін басталады. Қазір, о, тағы да детектив біз. Достар. Что-то бізде кім подозрительный, соған соны не қылатын боламыз біз, достар. Өйткені мынау что-то не істеп тұр, мынау подозрительный, мынау. Қорқып тұрмын мынадан. Мынау да бәрі. Что-то мынау бәрі. Өлтіріп кеткен сияқты, кейбір бір жерде өлтірген дауыс естідім. О-о. Жоқ, бұл емес. Бұл да емес. Кім сонда? Мынау шығар бәлкім. Жоқ, убийца өйтіп тұрмайтын маньяк. Бұл. Достар, бізде қазір қайсысы екенін білмей тұрмын что-то. Мына, мынау мүйізді мынау. Қорқып тұрмын мен мүйіздіден. Ей, ойбай, жоқ болып кетті ғой. Достар, енді бізде кім екенін білмей тұрмын әзірше. Кім подозрительный мына жерде? Жоқ, бұл емес. Әйтеуір менде садақ бар да қорқытып қояйын. Әйтпесе мыналар. Әне, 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 әне. Ана жақта. Убийца, әне, әне. Убийца қайда? Убийца, әне, достар. Көрдім мен. Ой, ешак, блин, өйстіп асыққан кезде. Ана жақта, достар, убийца. Өйткені аны өлтіріп кетті ғой. Убийца где? Мынау ма? Бәрі содан қашып бара жатыр, демек сол екен убийца. Блин, қазір, достар, мен ананы атайын десем атылмай жатыр анау. Жоқ, бұл адам екен ғой. Жоқ, неге онда ол? Онда одан бәрі қашты. Демек, осы убийца. Блин. Достар, мен мирный жительді де өлтіріп қойыппын. Мә. Жайт енді, достар, тағы бір каткаға барып алайық. Біз сол кезде жалғастырамыз. Достар, міне бізде каткада бір келіп жеттік, бірақ ол әлі басталған жоқ. Әлі адамдар жиналу керек, сол кезде бірақ басталады. Міне бір адам ғана жүр әлі, мен екіншісімін. Қазір бүкіл адамдар жиналып болсын, біз сол кезде кездесеміз. Достар, міне біздің каткамыз басталды. Мен бұл каткада маньяк болдым. Яғни убийца. Төртте үш ғана житель бар. Мен соларды өлтіруім керек. Бірақ оларды білмеймін мен қайда екенін. Блин, дос, мен неге қайда? Әне, әне, үшеуі де жүр ана жақта екен. Үшеуі де ана жақта екен, достар. Төртеуі қанша олар? Мына жақта жүр екен бәрі, достар. Біз барып оларды өлтіруіміз керек. Жоқ, ой, бұл лифт екен ғой. Блин, қайдан олар? Жоқ, олар лифт деген транспорттар екен. Ал жительдер қайда сонда? Мә, мә. Жительдер қайда бізде сонда? Жители, жительдер. Кім бар, кім жоқ? Кім бар, кім жоқ? Кім бар? Жительдер. Тегін таяқ жейсіңдер, кеңдер, кеңдер, бесплатно. Тек бір ақ рет қана қылышпен ұрам сендерді, болды, сосын тиіспеймін сендерге. Өз жөндерімен кете бересіңдер. Е, блин, бәрі қайда кеткен шынымен, достар? Вообще таппай жатырмын мен бұларды. Мә. Қайда кеткен не бәрі? Ё-моё, достар. Қазір мен ұтыламын мен бұндай немен. Блин. Қайда кеткен ей? 4 ақтал жетел. 3 жетел. 3-еуі жетел, е? Қайда жетелдер? Блин, ұтылдым достар, в общем. Өткен ешкім жоқ. Таппай жатырмын ешқайсысын. Е, блин, қайдасыңдар? Ей, блин. Достар, мен оны вообще ойнағым келмей кетті ғой. Ешкім жоқ. Жалғыз өзім жүрмін ғой мен. Мә, бір. А, міне жоқ, жоқ, жоқ. Жоғарыда жүрген шығар олар. Әне, әне, әне біреу достар. Біз золото жинап жүрген өтіріктен бойық, өйткені ода мен садақ көріп қалдым. Әне атып жатыр уже. Ё-моё, достар, ол бізді атқылауда. Ей, жынды ма анау? Блин, достар, короче, в общем, мен жеңілдім бұда. Бұл неде мен жеңіліп қалдым? Жынды ма аналар мені не үшін атып жатыр? Мен убийца емеспін, жиги, жиги. Убийца емеспін, олар жынды ма? Е, братан, мен жиги емеспін, е. Е, не нахуй, е, сука. Е, не нахуй, блин. Достар, блин. Неге жеңілдім десеңіздер, оларда 4-ақ адам болды. Қазір мен тағы бір каткаға барып алайын. Жоқ, жарайды, сіздермен бірге барайыншы. Міне, аға кіреміз. А, игра екен ғой, блин. Қайсысына ожидание? О, міне ожидание. Міне ожидание. О, какая катка деп айтуыма болады. Блин, адам көріңдерші. Мә, өтінемін, адам көріңдерші. Әйтсе біз өлемін мен тағы да. Убийца болғым келмейді, мен енді қайтып достар. Көрдіңіздер ғой. Үшеуінде де садақ бар. Соның кесірінен мен жеңіліп қалдым. Мынау Стивтің бастарын не істеп тұр мына жерде? А, бұған золото керек дейді. Еу, дос болайықшы жаңағыдай, еу. Жаңа мен біреумен достасып алғанмын. Сөйтіп бірақ мен убийца болып қалдым, сондықтан мен онымен дос, ол мені, ол мені сатып кетті. Бірақ қазір мен өлетін сияқтымын тағы да. Мен өтінемін, мен убийца қылмаңдаршы, админдер, админдер. Е, админ емес, әйтеуір автоматически. Не мынау? Супчик с горы дейді. 10 секунд қалды. Өтінемін, кіріңдерші. Ой, бля, убийца болғым келмейді мен. Убийца болғым келмейді, болғым келмейді. Блин, болмаймын мен. Достар, мен ойнамаймын мен мына катканы. Блин, вообще убийца болғым келмейді. Жайт бір 12 адам толып тұрсыншы, болайын убийца, бірақ 3 адамды ешқашан болғым келмейді бір. Жаңа көрдіңдер ғой, әрең таптым, бірақ ода да үшеулеп жабылып садақпен өлтіріп тастады. Достар, в общем, сіздерге кеңесім, 3 адам немесе 4 адам ойнаса, сіздер ешқашан убийца болмаңыздар. Убийца болуға асықпаңыздар дегенім ғой, в общем, айтайын деген сөзім. Көріп тұрсыздар ғой мені. Бірақ енді проларда бір сразу өлтіріп тастайтын, бірақ мен ондай про емеспін. Қазір бізде видеомыз қанша минут? Блин, біз достар вообще адам таппаймын тағы да. Ой, блин. Блин, е. Неге мен убийца қылай беретіндер? Заебал. Зыбы бар ғой, зыбы бәрі уже. В общем, достар, сіздерге тағы бір жаңалығым. Келесі видеода мен Free Fire ойнаймын. Сол Free Fire тез-тез шықсын десеңіздер, 8 лайк сразу ол басып тастаңыздар. Қашан 8 лайк болады, сол кезде мен сразу Free Fire шығарамын. Так что асығыңыздар, достар. Білемін, мынада бірақ зыбы бар ғой, мыналар уж керек емес мыналар. Білмеймін. Енді қайтып Мардер Мистер ойнамаспын мен. Ешкім жоқ, достар, ешкім жоқ. Өйткені екі ақтал мирный житель. Мынаны қараңыздаршы, блин. Екі ақтал мирный житель. О, біреуге жоқ, ол транспорт қой, лифт сияқты. Өтіріктен ана көрмеген болып кетіп қойық, өйткені ол садақ сияқты. Блин, неге осы енді қайтып? В общем, достар, келесі енді қайтып мен маньяк ойын ойнамаймын, Murder Mystery. В общем, тағы бір катка ойнап жүрейік, сосын біз видеомызды аяқтаймыз. Мына ожиданияға керек. Өтем, тағы мен болмайыншы, өтінем. Өтінем. Болғым келмейді вообще. Мынада жақсы жер, бәрі қазақ екен. Ғалам. Тағы Нони дейді. Нони кезет. Уф, гражданин. Уф, әрең дегенде гражданин болдық қой бір. Енді золото жинап жүреміз, достар. Біздің бар міндетіміз тірі қалып, золото жинап өлтіруіміз керек. Аты кім еді ана убийцаны? Жаңағы мені. Неге мен болмадым екі каткада? Чё там, бұралар, мына жақта біреулер жүр. Чё там, брат? Маньяк. О-о. А жоқ, ол супчик гори деген ол. Андай, ойбай. А жоқ, олар демек. Блин, тағы мен өлтіріп тастаған сол болды ғой. Золото жинап. Көрдіңіздер ғой, жаңағы біріншісінде детектив болдым ғой мен. Детектив. Детектив болдым ғой мен, детектив. Сол детектив болған кезде біреуді күдіктеніп өлтіріп тастаппын. Сосын мені де өлтіріп тастады. Сондықтан біз қолымызға золотаны алып жүруіміз керек. Өйткені тек золотаны мирный жительдер ғана алады. Ал маньяктар оны ала алмайды. Сондықтан мен маньяк деп ойлап қалады, ақ. Блин. Тағы да өлтіріп кетті мені. Сен не мирный жительді өлтіресің, ешак? В общем, достар, біздің видео осымен аяқталады. Келесі видео бізде Free Fire'ға арналады. Сол Free Fire тез шықсын десеңіздер, он екі, ай, он екі деп қой, 8 лайк жетсе жинап тастаңыздар. Бүгінгі видео осы. Қош, сау болыңдар, достар.